Өмірге үміт сыйла республикалық акциясы аясында қаламыздағы ауруханалар мен провизорлық орталықтарға 30 оттегі концентраторы аппараттары тарту етілді. Аталмыш құрылғылар Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының зекет қоры арқылы сатып алынған. Мамандардың айтуынша, бұл COVID-19 инфекциясы мен пневмония ауруына шалдыққан ауыр халдегі науқастарды емдеу үшін пайдаланылады. Бүгінде COVID-19 инфекциясымен күресіп жатқан дәрігерлермен науқастарға жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Игілікті істен мешіт жамағаты мен кәсіпкерлер де қалыс қалмауда. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бастамасымен қолға алынған акциясында жуырда 26 аппарат ауруханаларға таратылса, осы жолы тағы 30-ы тарту етілді. Бұл халықтың денсаулығына бей-жай қарамайтын жанашыр азаматтардың бірлігінің нәтижесі дейді өңіріміздің бас имамы Асқар Әбітайұлы. Аллаға шүкір, халық қашанда осындай кезде, әсіресе қазақ халқы, қазақтың салтыменен асарлату, жылу жинау деп жақсы амалдар жасап атыр. Бұл қиындық мүмкін Алланың сынағы шығар, уақытша шығар, бірақ халықты біріктіруге, бір-біріне жанашыр болуға шақырып жатыр. Осы орайда бір ғана зекет қорының өзіменен бірнеше жұмыстар жасалды Семейдің аймағында. Дәр-дәрмектер жеткізілді басқа аудандарымызда. Сонымен қатар анада қымыз акциясын жүргіздік. Оттегі концентраторлары Қытай Халық Республикасынан жеткізілген. Аппарат заманауи стандарттарға сай, әрі науқастарды емдеуге өте қолайлы. ИВЛ аппаратынан бір ерекшелігі бұл мобильді құрылғы болып есептеледі дейді мамандар. Яғни ол жансақтау бөлімінде ғана емес, палатада жатқан науқастарды емдеуге де ыңғайлы. Терапия мақсатында пайдаланылатын оттегі концентраторының 10 данасы қаладағы инфекциялық ауруханаға тапсырылды. Вот этот аппарат, это он очень важен. Бұл құрылғы науқастарды емдеуде маңызы зор. Сырқат жандарды реанимация бөліміне ауыстырып қажет емес. Науқас өз палатасында жатып, тиісті оттегімен қамтамасыз етіледі. Бұл мобильді құрылғы. Бір науқастан екінші науқасқа ауыстыру оңай. Бүгін бізге осындай 10 аппарат тарту етіп жатыр. Бұл дәрігерлер мен науқастар үшін өте үлкен көмек. Сондықтан осындай игілікті істер үшін жанашыр азаматтарға зор алғысымызды білдіреміз. Қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының зекет қоры инфекцияға шалдыққан азаматтарды қолдау мақсатында көптеген игі шаралар атқаруда. Ауруханаларға қажетті дәрі-дәрмектер жеткізілуде. Осының барлығы жаңағы осы азаматтарымыздың елімізді, жерімізді жақсы көргеннен осы сауаптың қайтарымы болатынын білгеннен кейін осында жақсы амалдарға атсалып жатыр. Алла тағала разы болсын баршасына. Енді осы акциялар ары қарай да жалғасады, жалғасын табады. Бұйырса, кім қандай көмек жасай аламын десе, кім қолынан қандай көмек келетін болса, сол жағынан көмектессе де болады иншаллах. Игілікті шара алдағы уақытта да жалғасын табады дейді діни басқарма өкілдері. Жақын арада тағы 10 оттегі концентраторы ауруханаларға көмек ретінде берілмек. Бердібек Қарымбай, Бақытгүл Қазес, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.